Merhaba dostlar, Kiş Şark. Bugün ekrana tıskara apamız beni sohbet etkik de külün götürüge so yatak kanaga gibi edik, medyistin. So apamızın külün götürüp sülesip otursak, azır şuda bir ağır ağırla bir apamız sonu getip zilam sırap koymadı. Şuda hatta balam ağır batıptı, jağdaylan tüsündürdü. Yani barğandan gen özdeniz körüp duası olasız. Азыр суяк бетке жол алдык, түндө түндөмөй, күндө күндөмөй, Кудай калса, ушундай бир халкыбызга көмөйүп тийсе, силерди күйүл ачкан саламсызга бүйөм чыгарган кезде бир мехр оянып, жардам берсе деп үмүт этип калып, силерге арка сүйөгүн ала бир Алла Тааладан күч кубат сороп, жолго атланып атыпбыз. Эмне десек болот? Барган кезде видеолорду көрсөңүз жада таасирлүү болот, азыр болсо. Азыр тебе болсо да кол көмөклөрүңүздү созуп кылсаңыз жада кубанычтуу болор эми. Азыр биздер сагатты көрсөңүз мына караң, сагат азыр көндү мө? Түнгү 10, 10-10 мүнөт өттү. Эле үйгө барган жокго, сени да бир мүрөжөтке баратпыз. Сондай бир чаңырыклар кыйналып атса, биздер үйдө калай тынч жатабыз деген максатта, Кудай калса бул видео 2 февраль күнү чыгады. Азыр мен үстүп эте алмайм, түнү менен монтаждап чыгарууга. Кудай калса эртең ушул видеону көрүп, кандай да бир жүрөгүн сезилип аткандай болуп, мехрибиз баян жардам колдон созуп кылсаңыз, сол экранга пластик карталарыбызга бети бар болмастан азгантай болсо да кол көмөктөн созуп кылсаңыз жада кубанычтуу болор элек. Энди кеттик, командабыз менен эле үйгө кайтпадык, Кудай калса жол алабыз, машинабыз турду мына. Мен достор, энди эмне отур дебиз болгон? Мен да эми затты биледи, алдында эмне болотугун билмейт да. Сол үчүн эч ким бул креслодо отургусун каалабайды. Сол үчүн азыр достор, бул креслодо эч кимди отургузбабай, алдымызда балдарыбыз, анабыз аман болбой, эч кимди аркасынан сүйүп жүрөт ондой Алла Таала ден соолугун айырмабай, ушул бала бизге жардам бермекчи болуп аткан бала ушул бир креслого бекитилип отуруп калатындай дарежеде болгон экен. Бул убакыяны азыр өзүнүн анасынан эстесек жада оорлуу болот. Азыр мен алдынан айтсам, башында аягында жок болгондон кийин түшүнүксүз болуу мүмкүн. Сол үчүн колдон келгенче бири бирибизге мээримдүү болуп, бири бирибизге жардам колдон созсок жада оорлуу болор эле. Анда видеомузду басайбыз. Достор, көрүп барып аткан болсоңуз, нагыз күчкө толуп турган кыргызтай жигит. Энимиз 22 жаштагы энимиз, сол Казакстан элинде ошо үйгө акесине, шешесине жардам колдон созайын деп бир суяк беттерге жумуш иштөөгө кеткен экен. Ошол махан бир проектте жумуш деген экен, сол объемда домларда десек болот, адасбасам. Аяк астынан энди бир Алла Тааланын сыноосуна, бир сүйгөн бейнесине берет деп айтабыз го ар дайым. Анимиздин аяк астынан сол 5-чи этаждан чыгып кетип, эмне болду десек болот, ушуда ауыр акыбалда аяк беттен келди. Энди колдон келгенче Нүкүскө эптеп скорый менен Берма чек арага дейин акеп бери жагына сок анабыздын өздөрү кабыл алып, Кудай калса энди эмне болду десек болот, омуртка баарын өзүнөн эстейбиз. Азыр баарын өзүм айта берсем толук жеткирип бере алмам мүмкүн. Баланын өзүнөн бир эстейм да, одан кийин анасынан бир эстейбиз Кудай калса. Эми атың ким эле? Кудияр ма? Кудияр, бул качан болду бул окуя, качандан баштап жатырсаң, ушул сол акыны бир калкка бир билдирип түшүндүрүп өтсөк басынан. Жумуш иштеп атырып
Аяк аста астындагы менен косулуп төмөнгө түшүп кеткен. Бешинчи терезен төмөнгө жамбас менен түштүм. Омурткам сонда. Казакстанда эмнедим. Эмнетти баягы операция истеген сыяктан. Казыргы Казакстанда операция истеген баары төрт айдан бери жатырмын. Аякта кыйын болду жок. Жаным жок аягым. Болот деп атыр эми. Эмне үмүт этсек боло ма? Үмүт этсек. Эми калган жардам бергенде болсо төрөп кетебиз го Кудайга сен. Калк жардам берсе аякка отурамын. Аяк катары козулуп. Аяк асты бирден моң деген булма. Оюна кирмейм деп атам. Эми алдында затты билет болмогонда эч ким сол жерде жүрмөйт го. Сол бес жерде жок деп элемейбиз. Аллам болсун ошо чыгар энди калган жанында Кудайга сен. Калк карап турмас баары жакшы болот. Эртең сени алып сол ата-аналарың үйлөнүргөн кийин түшүргөн күндөрүн көргүсү келип отур. Сени үмүт этип отур. Кудайга сен жакшы болуп кетсең биздердин бир кубанычыбыз кандай да бир ушундай бир кыйнап жаткан инилерибизге апаларыбызга жардам колун созулган кезде калкыбыз карап турмай биздер менен биргеликте жардам берсе ушул эле ушул инилерибиз тәбирлеп кетип аякка туруп кетип биздерге рахметин калкка миннеттерин айтып өмүр бакый ядан чыкпас бир күндөр болсо умутулуп кетсе бул күндөр Кудай кайса соң шарапат тийсе эч ким анда эмне болотун билмейт буга бардык эсте сала сиздердин жүрөгүңүз ооруган чыгар ана э жүрөгүм ооруганда элегенин өзүмге алмаймын балам аякка туруп катарына болсун өз отабымдысо жакшы адамдардан жардам сурайман кудайыма болсун алла ыраазы болгай сиздерди калган жагына акшамыз акша жагына сен кыйналыңкырагансың мажбурий со балдарга ылтымас эттим калктан жардам сурайман кудайыма алла ыраазы болсун сиздерден одан бери элге дейін өзіме келе алмаймын біздерге көмекші боламыз деп кетіп еді қазақстанға құдайым алла сол алдына қатарына қосылып аяққа тұрып кетуіне жәрдем берін қалып сол ақша жағынан сәл қиналып жатырмыз жақсы адамдардың арқасында құдайым сол бала аяққа тұрып кетсе құдайым мен сізді алла қолдағай рахмет сіздерге да көп көп сол бір лечениеден кейін тағы операция болады деді ма операция болады енді көреміз деді бірінші сосын енді реабилитацияны көріп алайық деп тұрыпты да енді операциясы ташкентте істелді ма ташкентте деп айтты ғой бұяқта істелмейді ташкентте істелінетін болса квартирасы бар дәрі дәрманы бар жүре көп пұл керек қой қазірдің өзінде енді кеше бүгінгі бір несінің өзі 1 миллиондай болады екен үш айлық дәрісінің өзі біздегі аз қол ақысына жәрдем сұрап жатырмын да мен 21 миллион қол ақысына 21 миллион ба ол нөксте істелінетін зат па ташкентке барғанда нөксте істелінеді ол ол бір курс лечениесі бұдан үш курс лечение жазып беріпті да бізге сол әйтеуір аяққа тұрып кетсе деп жатырмын сол әйтеуір бір курс лечениесін алып көріп ала берейік деп сол аяғынан ақша жағынан қиналыңқырап жатырмыз қазір алланыңыз қолдағай сіздерді әйтеуір екі омыртқасы сынды аяқ істемей қалды деп жатыпты аяғы да сынық омыртқасы сынық белден төмені жан білмейді сезбейді ешнәрсе сезбейді иә мен мочеприемникпен қойыппыз қазір мочеприемник кататор жалғап қойыппыз вот кудай кайса баары жакшы болуп кетер энди биздер эми сол алладан күч кубат сурайбыз бул бала үчүн сол ата энебиз дубада болуп патияларыбызды берип атсаар колунан келет андай жардам колуңарды созуп калатын болсоңуз азиз достор пластик карталарыбыздын үйүнүн ээсинин пластик карталарын коюп өтөмүз азыраак ушу балдар аякка туруп кетүүнө колдоо эмек берсеңиз жүдө бир кубанычтуу болуп калар эдик биздерди ушундай бир кыйналган шаңыракка келгенде амиче жалгыз атпаганыбыз калган жагыбызда сол
anamızın kuanış kocaslarını görüp nesip etse. Kudayım sor, anamız tavır olup kayıt. Tavır olun mu ne acaba sizler geldiniz? Umutlu olup kayıt da deyit on gülleri kırıp kese. Bizlerim kuanışlı olar edik. Amin, rahmet. Kudayım Allah Allah'a sizlerden. Ağası, ne olasak bolar şimdi? Eşkim perzentte ağırmasın. Osu perzentler için atana kalan janda ömür sürüğün maksatı bolğanı. Osu perzentler üylü jaylı olsam, üylendirsem, uzatsam деп ниет етіп, ниетіне жетен деп тұрған кезде аяқ астынан осындай бір істер болады. Енді олан бір Алла Тағала сүйген бендесіне береді ғой озатта. Ешкім осы қайта сіз қуаның ана бұл 5-ші этаждан құлаған, тірі қалғанның өзі үлкен бақ. Оған шүкір етіп отырмын Алла. Бұл балада қуансын Алла қайта бір сияқты бір не қылған екен. Құда қалесе бір ертең бір тәуір болып кетіп, бүгілер ұмыт болса. Амин. Айтқан. Құда қалесе көмірлеген тойларына жүрін десе өтсін біздерді. Ешкімнің баласына деп ана бір үлкен ата жерлеміз айтамыз ғой. Атам деп жылатсаң, ботам деп жылатпағайсаң дейді ғой. Ізімдегі ұлым деп жылатпағайсаң дейді ғой. Ешкім сол балалар үшін көз жас төктірмеген. Айз достар, қолдан келгенше сол апамызға қол көмекілеріңіз созбасаңыз бір жүдә қуанышты болар едік. Сол біздерім шылағанына шыдай алмай сол түннің жартысы болса да келуге мәжбүр болдық міне. Ертеңге қалдырғым келмей жатыр. Қолдан келгенше сол ертерек видео шығарып сол халыққа ұсынсақ, бір жәрдем қолын созбаса, біздер сол қуанып отырсақ, біздер келіп бір жақсы болып кеткенін көріп куәсі болсақ деген мақсатте қолдан келгенше әрекет істейміз. Сол бірінші бір Алла разылығы үшін сол балаңыздың денсаулығы аман жүргені, аман жүруіне тілектес болып сол бір азақ болса да сол баланың аяқтыруына, аяққа тұрып кетуіне қол көмекпен созсаңыз жүдә жақсы болар еді. Енді апа өзім қысынба, қиналма, құдай қаласа халқымыз қолдайды, әмеше қолдап келген барған жерімізде жақсылық жолында жүрген жүдә төл ашық сақи инсандарымыз жүдә көп. Аллаға шүкір сол адамдардың арқасында жүдә көп шаңырақтарды қуандыруға ерісіп жатырмыз. Барған жерімізде шаңырақтарымыз жүдә жақсы болып кетіп жатыпты. Қуанышты айтып алмай айта аламын. Халқымызға да көріп отырыпты, видеоларын ұсынып жатырмыз ізбес көрсетуге. Сәрден қолы құдай қаласа бір жақсы бір созылып жатса бір қуанышты хабарлар мен ертең күндер кіріп келуіне себеп ете берсін біздерге де. Аптекші ағаларымыз, апаларымыз болса да өтініш етеміз. Біздер әзір ағаш базарының төңірегінде үйіміз жайласқан әзір деп қарасақ жолдың ар жағында әзір нақан-нақан магазиндердің иелерінің үйлері тұрыпты. Қанекей бір қарама қарсындағы бір осындай қиналған шаңырақтарға өз үлесін бір садақасын шығарып жіберсе орнында жақсы болар еді. Байда кәмбағалдың хақысы бар деп сондай сөз. Құдер өзіңнің бір халыққа деген бір өзің айтарың болса қосымша қылсаң болады. Сол халқымыздан бір азғантай болса да бір күйлі болса, мейірі оянғандай болса бір жәрдем қолын созса жүзде жақсы болар еді да. Халқымнан бір жәрдем қолшы көмек берсе аяққа тұрсам деген мақсатым бар. Алдыма қойған мақсаттарым көп. Үйренуім керек. Үйге бір көмек болсын деп Қазақстанға кетіп едім. Аяқ асты бұндай не болып қалды. Ешкімнің маңдайына жазбай ғой бұндай деп. Дұшпаныма да тілемеймін. Халқыма көмек сақи инсандар болса солардан көмек сұраймын. Ешкімнің мұндай жағдай маңайына жазбаған. Тұр, орнынан тұрып қатарыма қосылып кетсем бәріңізге рахмет айт. Сіздің азығыларыма бәріне көмек беруге мен тырысамын. Ұмыт бәрі еді аяққа тұруыма. Құдайым қатарым қосылып кетпесең, Құдайым қалжа. Құдайым Алла қатарына қосып, Алланың өз қолағай әуелі Алла, Құдайым бізерді қолағын салағы да, Құдайым Алла өз
Nurunca otursun Kudayım ağa. Sizlerge de rahmet aytıyorum. Musa da kelip bizlerge kovengiz korsetip atırgan sosun. Bereket tapkayız Allah kollaray sizler. Kalkıp sıkadan bunun rahmet aytaman Kudayım ağa. Hiç kimin basına sabasın bunday küllerdi. Вот аспекта Кудага сезлеген көрмегенде өк кетес. Мине биздер Кудага сезе халкыбызга арка сөйөп өдө беребиз. Аллага Кудага десе жүдө жакшы болуп кетет балаңыз. Кудага сезе. Азгантай болсо да бир ар кайсы керек. Мисалы 10 миң, 20 миң көрөт адамдар, сол Казакстандын ваталасарыбыз 1000 теңгеден болсо да, сол 500 теңгеден болсо да, Карабастандын дөгөрөндө көздөк сайлы өрөндөгү сол агай тускаларыбыз 5000, 10 миңдан болсо да Алланын жолуна деп кол жерден менен сурсаңыз. Азантай болса да кол көмек болса, бәрін түгелей алмасам, 20 миллионның бәрін түгелеп бере алмасам, қазырақ болса да бір жартысына көмек берсеңіз, жәрдем қолдан сұрасаңыз, өтініш сіздерден бір сағатты қуандыруға ерсек, сонда бір біздерім істеп жатқан ісімізден бір біздерге жәрдем қолын біздер келгенде үмітті етіп отырған апаларымыз біздер келгенде сөз сіздер жалғыз атпай сөйтіп қолдап тұрсаңыз. Жүдә қуанышлы болар еді. Аз бізге видео түсіргеннен кейін қол көмек болмай қалса, ертең өзіміз күйіміз өксіп, басқа да бір шаңырақларға бекіле алмай қаламыз да. Соның үшін қолдан келгенше сол момын мұсылмансаларымыз қолдан келгенше Алланың жолына ініміздің аяққа тұрып кетуіне қол жәрдемінен сосып қалған сұрағыма. Бәрі ұмытылып кетсе жүдә жақсы болады өздері үшін. 5000 саламан, 3000 саламан, 1000 сом саламан, теңгені айтпай ақ қояйық, сумдай саламан дейтін болса ешқандай менікі аз ұяламан деген нәрсе жоқ бұл жерде. Осы семьяның пластик картасы менен қандай картасы болса осы семьяға тиесілі өздеріне ағып 1000 сом болса да 2000 сом болса да ағып тамып келе беретін қалып ортада ешкім араласпайтын қалып осы шаңырақтың пластиклерін қоямыз. Жаңағыдай айтып ешқандай ұяламан қогелден келгенше әйтеуір күйеуіңізден шыққанын сала берейік достар. Егер сырт елдерде көріп жатқан болса 500 теңге болар, 700 теңге болар, 100 рубль болар. Күйеуден келгенін атағанды сала берсек еплеп тамшы-тамшы көл болар дегенде еплеп жәрдем болып бір не қылар еді да достар. Алла дұрыс емес па? Достар, біздердің сол жүргеніміздің бәрі сіздердің берген аманатыңыз, сөйтіп денсаулығыңыздың жүргені, сол сіздердің арқаңызда алыватқан пәтерларымыздың шарапаты біздердің сөйтіп жүргеніміз. Біздер алдымызда не болатынын білмейміз, сонын үшін алдымызда болмастан бұрын сол алдын ала сол істесек жақсылығымыз ізімізде еріп барады дегендей қолдан келгенше жақсылық істеу. Тірі жан екеніміз 12 мүшеміз істеп тұрды. Қолдан келгенше осындай қиналған шаңырақтарға жәрдем қолын созу мақсатымыз, видео шоуымыз. Ешқандай бір қиналған шаңырақтан пайдалану я бірде өзіміздің мәмбімізге істеу мақсатында емес. Міне қолдан келсе сол үйге қайтпастан түнде түндемей, күндізі күндіздемей, міне сол өзіміздің командамызбен төртеуміз түгел елі қайтпай қолдан келсе әзір 11:30 болды түнгі әрекетіндеміз. Қандай да бір біздердің көмегіміз тисе, бір сіздердің арқаңызда сауап тисе, алғысын алсақ, сол патиясын алсақ, сол аман жүргеніміздің өзі бақыт. Соның үшінім аманат аман сақтаймын дейді партиясын алған сол әмеше жақсы болады дегеннен кейін қолдан келсе біздер қолымызда бар өнерімізді сөйтіп экранға алып шығу болғаннан кейін халқымыздың сол қиналған жерінде жырын жырлап жүрген сол үш блогер бола бір оператор ініміз қалған жағында да осындай қиналған шаңырақтарға қол ұра беруге әрекет етеміз. Сіздер қолдап қолдаудан шаршамаңыз достар. Қалған жағында бір жақсы күндерін, бұл күндер ұмытпағаны жүріп кеткен күндер, біздермен қосылып жүрген күндерін көрсетуі несіп етсін. Әмеңізге рахмет, сау саламат болын, жақсы күндерді көрсу несіп ете берсін. Жәрдеміңізді аямын. Кетті кетті. Міне әз достар, бар жағдайды үйрендік, көрдіңіз. Ақиқаттан қиналған көріп жүрегіміз езіліп, өзімізді зорға ұстап отырдық. Енді әрдайым сыйласақ бұлар не қыл десек болады, бір өздерін аяншылық көрсетеді деп ойлайтын адамдарым бар да, содан кейін өзімізді күттей сырт тұруға күттей әрекет еттік. Енді бәрібір ішіне жұтынып отырдық, сылап іштен қатты қиналып отырдық.
Мен адресте түшүндүрөтөм болсок, эгерде мына жол радонга кетет, обходной. Мына таза жол деп айтылат да, таза жол. Жана светофордан биздердин сүйлөп турган жагыбызга карай жүрөтөм болсок, со радонга кетет обходной жол. Жолдун бою көпүргө минбей турган жерде оң жагында мына Şipara körüne mi, körünmeyi mi, belgisiz bop tuttu yandı kazır. Kandı kündüz tak bir kürsete ötemiz. Şipırlayman deyip tutken bala. Şipırlayman deyip, üyün remontlayman deyip, basında bir şipırın bolsa deyip, jaksın et de ketken et, bol perzent bar bol. Bir üge bir jardim kesin deyip, yandı. Bir minette Allah soyaqa şağırt durma bilmedik. Sonday bop kağan eken. Bir kollap jibersek, ayaqa turup ketuvine jardim bersek. Жақсы болар еді достар. Ертең күндіз тағы мәнсіңді тағы деп көрсетіп кетеміз мына жерде. Түсінбеген болсаңыз, Ағаш базарының перекрёсткісі, светофор телецентр, Ағаш базар, таза жол. Перекрёсткі оңға бұрылғаннан кейін 200 метрден кейін оң жақтағы үй, настрой материал магазинінен кейін 200 метр. Оң жақта. Міне айыз достарымыз, міне ініміз Қазақстан арасы, Қазақстанға кетіп, анам әкем барамын деп қарындастарымды барамын деп шетелге кеткен екен. Минеті шығар болсын. Құда қалесі достарым қолдап қуатлаған. Құда қалесі ініміз, құда қалесі ініміз аяққа тұрып қанша күндерін көруін несеп етпей деп жақсы тілектерді айтып отырды. Анамыз қатты жылап еңіреп жылап жатыр балам деп. Балам деп жылап тұрғай. Aziz dostlarım, kolak patlardan kahramanlar. Bunlar sonunda aziz dostlar, bizler sabah kayakta olsa bir gamanda sayakta, kalgan canlı sabah listeden kap koymayık. Bir gelikte sabah listeden kolursak, bir de kumaşlı olarak bir sefer kullandırsak, bizlerin minnetim salonga gitmeyin egen, hakikaten kanalımızda kolakçılar, jüda köylü kenjelerini matiye sıfatlap dersek, bir sefer kullandırığa yersek, jüda kumaşlı olarak, barca başınızda onday minnetler Allah tanım basınızda salmağay, Allah başınızdan razı olgay, kol kömekleriniz sözüden ayamasanız, bizler bu jumıstan şaşamayız. Rahmetlik katlanırsın. Rahmetler. Kaytayık, ilgi, ilgi sağındık.